әйел адам бір мінезі бар деп ренжиміз. Біз андай бізге еркек мындай әйел керек сияқты. Бағынатын, үндемейтін, жуас, дауыс шықпайтын, айтқанда бір робот айтуға болады ма? Программа бересің, содан артық ешнәрсе шыққысы келмейді да. Бірақ оның да бір зияны бар да. Мысалы мен ақылдамай айтқан жоқ, ұстаздарды айтып мысалы қарасақ, тыңдасақ, негізі білмеймін қайсы ұстаздың шақырымыз атайын, мынаны тауытым. Әйелдің мінезі болған жақсы да негізі. Сен баланы тәрбиелейтін, сен әйеліңді, біз жарақта жүреміз да, сыртта жүреміз да. Әйел сен қалады, егер жаңағы әлжуаз болса, ол сен баланы сөйтіп тәрбиелеп қой. Бүйтпе, сөйтпе, қорық, бүйтпе, сөйтпе, жаңағы жауып отырады да, өзі сүйіп тәрбиелейді да. Мінезді әйел болса, жаңағыдай өзі спорттық піскен болса, бір нәрсе істей алады, еңбекқор әйел болса, сен баланы сондай мінез ақылақ береді да. Сен бала көріп өседі ғой саған. Себепті мен әйелім қырсық, анау мынау десем, мүмкін сол батылығы сен балана беріп жатқан шығар. Ол ер жүректі керек, ер азаматқа да керек. Ер азамат шекіспей бекіспейді дейді да, ер азаматқа мінез керек. Мінезсіз еркек ол еркек емес. Адам бір шексіз болса бекіседі, ер азамат бір күшін сынау керек, білу керек. Білгеннен кейін сен күшіне байланысты сыйлайсың да. Қорыққан сыйлайсың деген секілді, сен уже білесің қаншалықты бар екен. Сол себептен әйел мәселесін бүйтіп қарауға болады да. Сен жаңағыдай әйел керек болса, жуас, еш сөйлемейтін, сен баланы бос болып қалады. Бос болса сен баланы сен тәрбиелейді. Сен ұрпағың ертең бос болып шығады. Ертең соны айтасың, не сүмірейді, басын ара бастайсың. Бір не жігерің жоқ, бір салбырап көзінде от жоқ деп. Қазақта басын айтпағанмын ғой. От бол деген да балдарына. От болмасаң шоқ бол деген. Шоқ болу керек. Шоқ болмасаң жоқ бол деген да. Талап қойған да. Оттық баламыз ондай талап қоймаса, тек қана өзі рахат үндемейді, әйел жатады, тамақ жеп рахат, баланы оты болмаса, не күш ауы болмаса, онда ертең ұрпақ жоғалып кетеді да. Әлжуаз ұрпақ туады да. Елін қорғай алмайды, батырлық көрсете алмайды. Сол себептен жаңа біз көбінесе байқап отырмын.